ассалаумағалейкум құрметті достар бұл біздің YouTube арнамыздағы жаңа жоба өздеріңіз білесіздер жақында әкетайым кітабын жарыққа шығарғанбыз енді соның ютуб форматында да көрерменге барынша пайдалы ақпараттар өзіміз бір өскен өнген әулеттен көрген білгенімізді бір ойларымызды бөлісіп отырсақ ата аналар бірге отырып кешке қарай көрсе бір жақсы бір насихат болатын шығар деген ниеттеміз және бұл бағдарламаның ерекшелігі бұл жерде біздің балаларымыз да бар басты ә, қонақтар басты қонақтар үлкен қонақтар зейін жандарбекұлы әбу сырымұлы және үшінші бала ол бізде сырым е, енді сіздер білесіздер жалпы қоғамда әрбір адам өзі негізі жасы қаншаға келсе де ішінде бір бала бар ғой деп ойлаймын мен негізі осы кезде әсіресе психологтар көп айтады ғой да, сенің ішінде бала бар <laughs> деген сияқты енд бұдан мқаты не дегенде сырым білесің баяғыда ералашты көріп өстік қой барлығымыз ералашта бірінші класстың екінші класс немесе төрт бес жасар балалардың бір актерлік шеберлігін қарасаң олар өмір бойы бір кинода ойнап жүрген сияқты немесе бір актерлық шеберліктен өткен сияқты дәріс оқыған сияқты көрінеді қысылмай йтқымты айд қымдырылмайды ойларын еркін айталады және сендіреді басты көрерменді кейін осы жобаны балапан арнасында менің білуімше бір адамдар қолға алып көрді қазақстанда Кей... да болды бір қалай қалаймахан деген болды иә yeah, иә yeah енді мен а, барынша мені сендіре алмады неге өйткені балалар бәрібір қазақы ұстаным бар ұяңдық бар ыыы ә, образға кіре алмайды яғни өмірге шынайы бір реально қарай алмайтын бір буын қалыптасқан сияқты да неге өйткені бізде кішкентай балалармен үлкен адам сияқты сөйлесу жоқ ашық диалог жоқ қой ашық диалог жоқ үлкен адамдар сөйлессе үлкендердің әңгімесіне араласпа сен ана жаққа бар не білесің деген сияқты ал біздің жалпы қазақстанда қалай еді кез келген бала әке шешесінің жанында еріп өсетін еді жанында сол үшін бізде анау бала би деген сөзден шығып тұр ғой бала кезінде би болған да бала кезнде он үш он төрт жасынан жер дауына жесар дауына араластыру әкесі өзі шеше алса да ол проблеманы белгілі бір деңгейде баланы араластырып отыру ертең бұл да ел басқарсын бұл да әділ болсын деген нәрсені ұстаным еткен сондықтан біздің де қонақтар бар бұлардың да пікірін біліп отырайық ал студияға қош келдіңдер жігіттер қош келдіңдер ма иә иә қалайсыңдар көңіл күй қалай жақсы жаңа микрофон өшіп қалды көңіл күйлерің түсіп қалған жоқ па жоқ кішкене кішкенеғн кішкене түсіп қалды ма те түспеді ма маған бірінші сында қатты ұнап атыты звук естілмей қалды кішкене ана иә құрметті достар жаңа кішкене техникалық ақаулар болып қалды осының алдында бір жарты сағаттық түсірілім жасағанбыз сөйтсек біздің микрофон істемей қалыпы балаларды қайтадан Ға, диванға отырғызып әңгімені қайта бастап жатырмыз енді ештеңе етпейді өмір болғаннан кейін сондай сондай болып тұрады жігіттер барлығы жүз процент идеально болуы мүмкін емес кейде сондай олқулықтар болып тұрады өмірде соған дайын болу керек түсінікті ма mm иә -hmm. бұл yeah. сендерге бір жағынан тәжірибе сендер біздің инстаграм парақшамызда доми джерри деген шағын рилс киноға түстіңдер иә иә сол кезде үйренген шығарсыңдар камераға қалай сол кино сендерге қалай әсер етті ол кино не туралы болды естеріңде бар ма естеріңде менканабар біз үйде сұрдық қой иә yeah, үйде түр. а әбу кіміс ана ойыншықты бүйтіп тартып жатқан ойыншыққа таласып атқан иә yeah? көрмеген yeah. адамдар болса сырым құлағдар ейте салайық біздің инстаграм парақшамызда доми джерри деген бала тәрбиесіне байланысты қазақ құндылықты насихаттайтын әзіл қалжың аралас шағын рилс кино түсіргенбіз көріңіздер бұл және отбасыларыңызбен көрсеңіздер пайдалы болады деп ойлаймын иә yeah, иә yeah, өте бір әбу баяғыда мен сенің үйіңе қонаққа барғанмын білесің ба бі? иә yeah. ол кезде соғыс басталып жатқан ресей мен украинаның арасында yeah. сол кезде мен сенен сұрадым бұл менің инстаграммда бар ғой деді әбу ресей мен украина соғысып жатыр кімдікі дұрыс дегенде сен украинанікі дұрыс деп айтқансың yeah. енді қазір соғыс біразға дейін созылып жатыр ә, әлі күнге дейін өкінішке орай соғыс жалғасуда қазір ойын қалай ресейдікі дұрыс па украинаныкі дұрыс па украина украина сен, сен әбусің ба yeah. әбудің ойын сұрап отырмын украина украина несімен дұрыс украина украинанікі соғысты кім бірінші бастады өзі ресей ма украина ма ресей бастады ма украина бастады ма соғысты кім бастады ресей бастады иә енді кімдікі дұрыс украинанікі дұрыс па ресейдікі дұрыс па украина украинанікі дұрыс па зеленскийдікі дұрыс қой неге өйткені соғыс бастағандыкі дұрыс па әлде со соғыс бастаған дұрыс па неге дұрыс емес па дұрыс емес мысалы сендер есік алдында өздеріңмен ойнап жатқан балалары бар ұрып тастасаңдар дұрыс па ол жоқ дұрыс емес иә сенер өйтіп ұрып тастамайсыңдар біз олар келген кезде біз сразу ғой олай бірінші сөйлесіп көресің ә? иә сосын әңгіме жақпай бара жатса әңгіме әңгімесі ұнамай тұрса не істейсің ал әңгімесі ұнамай тұрса не істейсің сен абыу айтамыз одан да басқа сөз айтайық а одан да басқа әңгіме айтайық деп сабырға шақырасың ба иә жоқ ұра салса достарың жоқ болып қалады дейді жағдайда абай атамыз не дейді ортаға өнеріңмен емес мінезіңмен сиясың дейді бізде көп жағдайда адамдар ә, мінезің мінездің кішкене қыңырлығынан ортаға сыймай жатады ғой сондықтан және бізде ең жаманы мінез деген нәрсені тек қана бір қаттылықпен иә өзі сол мінезді көрсетумен ғана өменің мінезім бар мен ондай жерде отыра алмаймын отыра алмаймын ол е бүкіл нәрсені қамтиды ғой ол жаңағындай төбелеспей сабырлық сақтауда ол негізі нағыз мықты мінез да өйткені абай атамыз тағы бір өлеңінде айтады ғой өзі анау ескендір поэмасының ішінде айтады ы мықтымын деп мақтанба ақыл білсең мықты болсаң өзіңнің нәпсіңді жең дейді ғой нәпсің деген өзің деген сөз ғой мықты болсаң өзіңді жең өзіңді ұста деп тұр ғой дұрыс па бұл дұрыс емес па дұрыс дұрыс дейді <laughs> айтса онда абайдікі дұрыс деп енді балаларды біріншіден бұл ыыы ә, камераға үйрету елдің алдына шығару жалпы енді біз енді өзіміз өнер саласында болғаннан кейін медиа саласында болғаннан кейін бәлкім бір ойымыз болашақта бұлар да осы салаға барып қалуы ықтимал бұлардың қабілеті соған болуы мүмкін және қазір өзі қандай тұлға болса да медиадан алыстаймай қалды ғой әрине кім әріне. болса да қазір өзін көрсету керек өзі халыққа сөйлеу керек болп қалды сондықтан бұл жерде мен ойлаймын мысалы ата аналар өздерінің балаларын ертіп жүріп тәрбиелесе әлдеқайда тиімді болар еді мысалы әкесі сварщик болса Ә, жұмысына бірге ертіп жүрсе қауіпсіздік шараларын сақтай отырып көрсетсе жаңағы балғаны алып беріп жібер иә ол шаруаны ол өзі де істей алады бірақ баланы сол процеске араластырып отырса ол бала да өзінің ересек екенін менде бір қолғабысқа жарайды екен ғой деген бір ой туады да ертерек есейеді бізде негізгі проблема қазір адамдар есеймей жатқан сияқты да иә иә көп таң қалатынымыз қазір инстаграмда байқайсың ба да, ыыы ә, сексен бесінші жылы мектеп бітірген түлектердің жаңа выпускной вечерлері бір видеоға шығып жатыр ғой қарасаң жігіттердің жаңағы мұрты тебіндіп шыққан дене, денелері үлкен бір кәрі көрінетін сияқты да неге өйткені олар тұрмысқа ерте араласқан бұл жерде басты мақсат адамның физикалық тұрғыда қартайып кетуі емес үлкен өмірге ерте араласуы жауапкершілікті ер жауапкершілікті ертерек сезінуі қазір ыыы ә, психологтардың алдында отырған қырық жасар елу жасар еркектерді көресің мен өмірден өзім таппай жүрмін дейді да енді қырық жасар ол өмірдің бел ортасына келген сонда ол өзін қашан табады деп ойлайсың да неге өйткені кішкентай кезінен жаңағы өбектей берген бөбектей берген ыы ә, жаңағы ыстықты өткізбей суықты өткізбей мәпелеп өсіре бергеннен кейін де үлкен өмірге ерте араласпағаннан кейін де баланың санасы да физикасынан да, бөлек санасы да кеш дамитын сияқты иә иә бұны психологияда инфантильді ересектер деп айтады екен инфантилді деген сөз сол жасы елуге келсе де бала болып жүргендер деген ұғымды береді екен yeah. ә, бұлар яғни yani, жаңа yani, дұрыс айтасыз ең бастысы сол физикалықтан бұрын санасы өспей қалады яғни yani, өзін ересек ретінде шешім қабылдайтын адам ретінде қабылдай, ә, қабылдай алмайды мінекей мінекей ересек адамның бір белгісі бұл есіне одырып әңгіме айту ұйқыларыңды ашып отырыңдар немене барен <laughs> мына мейірім туралы сонша жерден алып келген кезде міне ә, құрметті достар ә, мейірім таныта отырып и ал енді жігіттер сұрай салайын ә, әкелеріңмен бірге біраз жерге барыңдар ғой әбу сен әкеңмен бірге жүрдің сен менімен біраз жерге бардың ең есіңде қалған жер қандай жер күшті болды осы уақытқа дейін біраз жерге бардық қой енді қай жер ұнады қандай шараға барғанымыз ұнады әбудің үйіне барғам оған әбудің үйіне қонаққа барғанбыз ұнады иә не істедіңдер ол жерде шашылық жедік магазинге барып мороженое алдық чипсы алдық сөйтіп әбудің магазинін тонап кеттіңдер әбу саған әкеңмен бірге барған қандай жер ұнады балдәурен балдәурен иә балдәуренге бардық айтпақшы иә иә балдәуен шаршағайдағы лагерьге барғанбыз иә балдәурен несімен ұнады мен сені суға секірттім ғой білесің ба Дуа дуа ұранды, сен судан қорқып тұрғанда менсаған секір секір дедім сосын ен секірдің ғой есіңде ма yeah, иә иә yeah. қазір енді судан қорықпайтын шығарсың жаз келе жатыр суға жүз бассейнге барасың ба иә өзің барғың келеі ма yeah. мына қонақ дегеннен шығады осы көп тәрбие бұрын енді қазақ даласында коуч тренинг психолог деген болмады ғой енді қазақ баласына бір нәрсені айту үшін ыыы ә, сол саланың білікті маманын үйіне қонақ болып шақырып бала сол жерде қонақ күту ісінде жүреді оның атын байлау бұған нақты мысал мысалы анау ә, абай жолында да келтіреді ғой абай атамызды ұлжан анамыз тәрбиелеген кезде ә, сол кезде сол заманның жаңағы дулат бабатайұлы сияқты жыраулар шортанбай қанайұлы дулат бабатайұлы сияқты жырауларды үйіне шақыртып солардың yeah. әңгімесін тыңдатып солардың шай суын абайға дайындатып сол әңгімені тыңдатып отырып тәрбиелейді деген бізде енді қазір ыы ә, баламен қонаққа барсаң ренжитін ағайындар да бар <laughs> бұған енді ол адамдар да түсінуге болады неге өйткені ата ана үйде отырған кезде кісінің мүлкі кісінің дүниесі оған тиіспе біреудің затына адал бол деген нәрсені айтпағаннан кейін кейбір балаларды да апарсаң дастарханның үстінде еңбектеп жүретін балалар болады иә иә одан кейін әрине ер азаматтар тамағын ішіп темекісін тартып әрмен қарай ұйықтап қалуы мүмкін <hah> ал ыыы үйді жинайтын әйел адамдар сынған ысты орнына қоятын әйел адамдар күйеуінен ертең барып ақша сұрайды күйеуі ренжиді деген сияқты сондықтан бұл жерде қонаққа баратын сәтте де баламен бір тек ол сәтте емес үнемі бір кісінің мүлкіне бір жанашырлықпен қарау өз дүниеңе де кісінің дүниесіне де бір адалдықжалыбізеыыы да, ә, балаға бала деп қарау деген нәрсені қою керек па деп ойлаймын үш жас бес yeah. жасқа дейін ғана болса болар енді үш жасқа дейін бірақ үш жастан жоғары қарай балаларға өзі кімнің ә, масариб кітабы бар после уже деген үш yeah. жастан өскен балалардың барлығына үлкен адам сияқты қарап үлкен адамға қойылатын қоғамдық тәртіптің талаптарын оларға да қоя бастаса олар да саналы адам ретінде біріншіден өзін ересек санайды екіншіден ол қоғамда өзін дұрыс ұстай бастайды да сосын оны сен емін еркін ертіп жүресің бізде қазір балаларды жасы жаңағы он беске келгенше жиырмаға -ке келгенше, -ке келгенше бала санап оның ортасы бөлек санап ол барса бірдеңе бүлдіретін адам ретінде қарағаннан кейін олар ортаға қосыл амайды жаңаы өзіңіз айтқандай елуге келгенше өзін таппайды деген сөз оның ортасы жоқ деген сөз ғой өзі бір ортаға кіе алмай жүр деген сөз ғой сондықтан менің ойымша сол жағы ә, баланы ертіп алып келме деген реніш бізде балаға бала деп ол өзі біледі бізде мынау мынандай ғой көп жағдайда біздің балаға деген махаббатымыз сол сәтте ғана да Yeah. оның болашағына деген махаббат емес та да? бір yeah. сәттік сол сәтте оның еркелегенін сол сәтте оның тортты бетіне жаққанын сол түңкіргенін қызықтасақ өз білгенін істесін деп бір сол кезде бір керемет болып көрінеміз негізі ол түбінде оған зиян болып жатыр мысалы қонаққа барудан бөлек қонақ күту ісінде де баланы есейтуге болады да мысалы қонақтың алдынан шық аяқ киімін үзе киімін ал деген нәрсе ана балаға әкеңнен кейін осы үйде бас көтерер сенсің мысалы қазақта үйде ер азаматы жоқ болса ыыы ә, әйел адам жалғыз отырған үйге кірмейді ғой енді иә yeah, yeah. ер бала бар ма дейді да мысалы ол бес алты жасар болса кіріп сөйлесуіне болады неге өйткені оның өзін бір үйдің еркегі яғни yani, еркек кіндікті біреу бар екенін біліп баланы ерте есейтудің бір жолы ғой енді иә yeah, иә yeah. әйтпесе мысалы кезінде жиренше шешеңге де жаңағы ат тұстарың барма қолқанатың бар ма деген кезде бар дейді де үш жасар баласын көрсеседі ғой сонда адамдар күледі ғой е мынау да ат ұстары ма қол қанат па дегенде жиренше атың үстіне тұрып қамысын лақтырып жіберді да балама алып берші дейді балсы топаңдап барып қамшыны алып береді ат ұстар деген қолға деген осы емес пе Еліп, менің әйтеуір бір академия жарап жатса сол ғой дейді да ал бізде қазір үш жасар баланы жұмсау былай тұрсын <laughs> отыздағы балаңа бірдеңе айтатын болсаң ол ренжіп бұлқан талқан болып оны түсіну үшін шешесі екінші подружкасына звондап баланың мінезі бірдеңе болып жатыр деген сияқты енді біраз құндылықтардан қазақ ажырап қалды ғой негізі иә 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 қазір ә, бізге бір жаңалық сияқты көрініп жатқан дүниелердің барлығы біздің өз ұлттық болмысымызда бар нәрселер да mm -hmm. соны қайта жаңғыртып жіберсе қазақ өз тәрбиесінде де қоғамдық істерде де ә, біраз жоғалған нәрселердің орнын толтырады деп yeah, yeah. соны сұрайықшы енді сендер қонақ күтесіңдер ма иә yeah. қалай күтесіңдер қонақ келгенде не істейсіңдер қонақ кіргенде аяқ киімін жинаймыз иә аяқ киім жинаймыз киімін аламыз куртканы өзіміз елеміз амандасамыз қалай амандасасыңдар ұлдар келсе ассалаумағалейкум қыздарызар қыздар келсе сәлем дейміз мх мхм тағы не істейсіңдер қонақтар киімін қоса біз столдардың бәрін жіберсек қонақтар келген кезде ұят болады ана столда ештеңе жоқ боладыа қонақ келгенше оны жемей оны сақтап отыру керек та бізге иәә а кеткеннен кейін бірден жеп қоюға әйтпесе ашып кетеді сосын сосын қонақ келген кезде дастархан күшті болып тұру керек па иә иә әйтее ұя тап таза болып тұру керек па иә ал қонақ жоқ кезде ше конак... жай кезде шашылып жата беруге бола ма yeah. жоқ үйді жинап mm -hmm. тап таза қыдырып шай отырамыз содан суденге... кейін демаламыз дауаға шығамыз ойнаймыз енді мен сендерден сұрайыншы сендерге сендер ақша ұстайсыңдар ма өзі иә мен анасымнан сұрадым ғой жүз елу теңге бер деп берді анашым берді ма қанша теңге берді жүз елу а жүз елу жүз елу сендерге одан да көп ақша берсе жүз елуден көп ақша берсе не істейсіңдер оны оғанақшан жей саламыз демейді үй саламыз дей ақындардың балалары оны ұйқастырып отыр ғой анау үй саламыз десе ана жей саламыз деп естіп отыр да ақша жейтіндер де көп өзі жейміз деген нәрсені айтпаңдар не масқара бұл деп қойсаң иә не істейсіңдер көп ақша берді балалар а көп ақша бауарға ұстауға болмайды неге болмайды омар маған он мың ақша берген кезде анаш маған алып алды ғой он мыңды саған не үшін берді омар мен құлап қалғаннан кейін кеше мынандай жағдай болыпты кеше құлапты самокаттан жылаған ғой сосын үйде омар бұдан кішісі өзінің жинап жүрген копилкасынан ә, жаны ашып он теңге беріпті да ананың жылағанын қойдыру үшін <laughs> кейін сұраймын не ә, үшін бердің <hazim> он мыңды десем ол қатты жылады соны жұбату үшін бердім дейді да сосын он мыңды сен магазинге барған кезде анашың бірге келіп қалған сол жерде сен достарыңмен өзіңше солкн бір тізгінді жіберейін деп тұредің анашың келіп қалды иә сосын осын анашы алды мен саған қазір алып беремін деп өтіріп солып жіберді сосын саған жүз елу теңге берді ма жүз елу теңге берен бұрын берген бұрын берген енді он тңге сен не істейтін едің ал достарыңмен бардың ал он мың не аласың да микрофонға даусың естілмей қалады қайтадан түсіріп сосын дауа ол кезде ыстық болды ах кетті бір Ө, апа көмектескен соған бізсіз мороженое жеген апа Ай... есік алдында мәриямдар дворды э, жинап жүрген кісіге көмектескен бүкіл балалар болып сол ана үлкен кісі мороженое алып берді сонда көрген ғой енді ә... көргенде біз да, қаламыз ба деген сұрақд да выру... о иә да, да. сол кезде дала қатты ыстық болды омарман ақша бергеннен кейін біз мороженое алайық дедік анашыманаы тартып алы деп мен айттым мен анашым yeah. nee, Анашымды күттім анашым ә, магазиннен шығып кетті енді шыға. қара зейін қазір осы бағдарламаны анашым көріп отыр иә yeah. айтасың ба бір нәрсе анашым жаңағы он теңгені қайтарасыз ба или не үшін алып деп сұрасаң міне анашыңа тікелей мүмкіндік саған <laughs> тікелей бетін айта алмайсың ғой үйде міне камераға айта айта <laughs> не nee, айтасың анашыңа анш он мың қайтарып Бені ол сіз тартып алғаннан кейін сіздікі болмайтын шығар м көрдіңіз анашым он теңгені қайтарып беріңіз тартып алғаннан кейін ол сіздікі болмайтын шығар дейді ол өйткені ол менің інімнікі ғой омар оған қайтарып берсің омар ақшады ешкімге бермей жинау керек жинау керек иә иә кәдімгідй қаржылық н бар екен дқыса қаржылық құндылықтар бар көрдіңіздер ма жаңағы сұраққа жауап берсеңіздер абун мырза әбу мырза көп ақша берсе бір дипломат ақша берсе ол ақшаны не істейсіңдер мен білемін сол кездей ол ақшамен не істейсің монша істеймін монша монша саламын не моншаны монша саласың сосын тағы да ақша қалды одан кейін саған бір жұмыс жұмыс істейтін адамдар ремонт ремонт жасап береді ғой моншаны жасап береді сен ақшаны бересің енді тағы не істейсің мінекей көрдің монша бітті уже схемасын біліп тұр сен жұмысшы жалдайсың сосын сосын ат аламын ат аласың иә ат аласың ол аттыоніе а ол атты не істейсің атпен бірге моншаға түсесің ба сосын әлде атпен шауып келіп үстің терлеген кезде барып моншаға түсесің ба иә ол көрдің ба енді тағы не істейсің біреуге бересің ба бермейсің ба бір ақша беремі кімге бересің қазір ә ойланып алсын саған көп ақша берсе не істейсің ал анашың тартып алмайтын бір дипломат ақша келсе анашым тартып алмаса мен бір хабар қыдыратын едім ал бірінші қыдырасың қайда қыдырасың ал мысала қандай жерлерге турцияға барып бір ана американға барып анандай горка бар ғой америкаға барып анада бүйтіп айналыпады да бүйтіп диснейдейің ба бірнәрсенің несіне барайын деп тұр ғой паркке содан содан мен содан кейін мен р үй сатып аламын м кровать жантық қоямын диван сатып аламын аяқ киім сатып аламын киімдер сатып аламын шкаф жоқ бәрін өзің аласың ба жаңағы омар саған сен жыламасын деп саған он мың теңге беріп отыр сен басқа біреуге бермейсің ба мен беремін кімге бересің інімне әпкемне тағы ақша алса мхм сен кімге бересің ағам ма ойлан ешкімге бергісі келмей жатқан сияқты негізі моншаның ішінде өзім шытырлатып санап отырсам дейсің ғой терезеде ат байланып тұр ар жақта а кімге бересің бұл бұл бай болған соң соншалықты моншаны ақшамен жағайын деп отырғайды бүйтіп парилканы бүйтіп веникті орнына ақшамен сабап пар қызып суп бара жатса он теңгеден тастап қой. ешкімге бермейсің ба беремн кімге бересің ал тез тез айтайық ақ тез тез айтайық кімге береміз ақшамен ақшамен машина сатып аламын жоқ кімге бересің ақшаны кімге бересің артық тасас құрылысшыларға құрылысшыларға бересің ә сосын еңбегі сіңгендерге беремін деп тұр да оеңбгі і сосын басқа енді жай бермейсің ба ағасына екен мысалы ағама беремін деп мына сұрақ сұрап көрейікші ыыы қазір бір маңызды сұрақ қоямын жігіттер бұл қоғамда өте қазір актуалды өте өзекті мәселе сондықтан ойларыңызды жинақтап толыққанды жауап берулеріңізді сұраймыз ғым. қазір өздеріңіз кешкі жаңалықтардан көріп жүрген шығарсыздар саяси жаңалықтар бар ақпараттық түрлі арналардан айтып жатыр ғой ә, әкесі баласына ұрысса немесе анасы баласына ұрса баласы полицияға хабарласа маған әке шешем зорлық зомбылық көрсетіп жатыр маған ұрысты мені ұрды деп хабарласа полиция олардың әкесін алып кетеді екен бұл дұрыс па осы заң дұрыс несі дұрыс ана баласы ұрғаннан кейін баласы қатты жылайды ғой аңырады ғой аңырап жылайды ғой иә сіздің көзқарасыңыз дұрыс емес неге дұрыс емес дұрыс қой неге дұрыс емес жо айтың өзіңіздің көзқарасыңызды айтыңыз өйткені өйткені сөйтіп ойла өйткені ұялмай айта бер әбу қысылмай айт өйткені не бар ма қара сен дұрыс дедің иә ал ертең мені полиция алып кетті ал одан кейін бәрі күшті бола ма күшті болады мен әкемді переживайть етемін ғой енді сен айттың ғой ба, балаларды ұрыса полицияға звондаған дұрыс полицияға полицияғав зұн... заң солай шығып жатыр иә сен конституциялық заңды білесің ба иә вот қара звондайды баласы ғы? полицияға ғы? менің әкем ұрысып отыр дейді полиция әкесін алып кетеді осы дұрыс па мысалы мен саған ертең ұрысам сенің сабағың неге нашар неге сен жаңағы тәртіп бұзасың деп саған ұрысуы мүмкін иә сен полицияға звансаң мені алып кетеді осы дұрыс па қазір осындай заң қабылданып жатыр әкелерін алып кетеді полиция дұрыс па бұл дұрыс емес пеүйтіп айтатын шығар ол үйге келмейі ма кім келмейд ма әке енді алып кеткеннен кейін келмейді ғой қамайды да қамайды түрмеге қамайды біраз уақыт сонда отыру керек сен неге дұрыс емес деп ойлайсың мысалы сенің сенің әкең ұрысты мысалы мен ұрыстым саған сөйттің да сен полицияға звондадың полициямен мені алып кетті сен бұл дұрыс емес деп жатсың неге дұрыс емес негізі ұрсуға бола ма балаға балаға ұрсуға бола ма болмай ма демей жоқ деп неге дұрыс емес неге болмайды ой ұрып ғой балаға неге ұрсуға болмайды кейде кейде өздері біледі әке ұрсамы кейде өздері біледі кейде дұрыс кейде дұрыс емес па сонда иә кейде өздері біледі ғой ұрысу керек па ұрыспау керек па мм а ұруға болад ма ұруға қыздарға болмайды балаларды ұруға болады маиұруға болама болмай ма мысалы сенің інің бар сен ұрасың а ңді ұруға болаы ма болмайды ма оқ егер әкесі баласын ұрсашы болмайды болмайды неге болмайды өйткені өйткені баласы бахмен бұл істеп ол папа сразу келіп ұрыспайды ғой иә негізі осы кейде осы байқамай істеген нәрсемен анайы түрде дейміз ба ниеттеніп істейтін бір бір қылмыстар болады ғой үйде мақсатты түрде иә yeah, мақсатты түрде осының жазасы да екі түрлі болу керек сияқты меніңше енді терезенің алдында тұрған гүлді құлатып алу үйде доп ойнап жүріп балалықпен бір терезені шағып алу деген нәрсені ыыы ә, оның нәрсесі мүлдем басқаша қаралу керек та ал біреуді мысалы осындай бір ата аналар болады баласы біреудің мұрнын бұзып келсе соны кәдімгідей әкесі бар арқаланып ой міне біздің қан бар ғой деген сияқты соны жетістік көретін ата аналар да болады өзім талай көрген мысалы да ә, немесе ң, баласының қандай да бір қылығын немесе бір теріс әрекетін анасы ұрысып жатса немесе атасы ұрысып жатса соған араша түсіп жататын әкелер болады яғни үйде бір нақты бір принцип жоқ та ой өй енді ол еркек емес па не болыпты деген сияқты да сосын ана менің балама тимеңдер деген сияқты иә менің балама болады басқа балаларға заң басқаша да өзінің бір сүйікті өзіне тән бір немересін несін оған тимеңдер ол болады деген сияқты иә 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 ол енді менің жеке меншігім ғой деп иә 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 оны кеші оған енді басқа дәл сол нәрсені қыз істесе не енді қыз бала істесе немесе басқа немерес істесе ұрсып өзіне там бала ісдесе жоқ ол ерке ғой деп не болды күрсіндің ғой шаршадың ба иә абу сені кішкене жауап бергің келмей отыр ма ұялып отырсың а неге жауап бермей отырсың сен көп нәрсе дұрыс толық жауап бермей отырсың ғой ұялып отырсың ба білмеймін ғой неге ұялып отырсың мысалы қара мынандай әкетай деген кітап шықты жақында көрдіңдер ма иәенд жаңағы ақшам көп дедіңдер ғой көрімдік бермейсіңдер ма көідіке бермейсің ба абу әее ақша жоқ қой ақша жоқ па ой ой ақша жоқ екен ғой жаңағы көп ақша болған кезде сен монша салғаннан бұрын бірінші көріндікті шешіп таста сен одан кейін монша соғасың моншаға қайтып жүресің сен көріндік бермегенсің сонымен кіме беретін болдың ол ақшаны таппаық қой т кімге бересің ғой ақшаны берген кезде не істейсің берген кезде не істейсіңдер е қазір жоқ болғаннан кейін сен оны көп мазалама одан мысалыа ақша жоқ асырма оған берсе олка үй сатып алатын еді бізде енді баспана деген мәселе соншалықты зара бүкіл қазаққа өтіп кеткені сондай балалардың өзі үлкен ақша не ісейсіңдер десе бірінші үй аламыз деп жатыр да өйткені бүкіл адамзат әлгі үйдің ішінде бақытты болса қоғамның барлық жерінде бақытты дейді ғой сондықтан үйдің жақсы бұрышында емес ырысында деген мақал бар бұл осы мақалды жаттап ал сен үй қаншалықты кең зәулім болу мүмкін бірақ оның ішіндегі бақыттың құны қаншалықты осы мәселеге ойлану керек адамзат қалай дейді үйдің бақыты үйдің үйдің бақыты бұрышында емес бұрышында емес ырысында дұрысында айтылған мақал сырым келесі осы біздің студияға осы әкетайым бағдарламасына біздің бағдарламаны көріп отырған ата аналардың да балаларын шақырсақ деген ой туындап отыр дәл осы жерде иә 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 өйткені әр әулетте ұстаным әртүрлі менталитет әртүрлі мысалы біздің үйде айтыла беретін сөз ол үйде айтылуға мүлдем болмайды біздің үйде емін еркін жасала беретін нәрсе ол үйде жасалуға тыйым салынған деген сияқты әр ұстаным әртүрлі ғой енді бірақ негізгі құндылықтар ортақ болғанмен әр отбасының өзінің заңы бар сондықтан ата аналар ы бес алты жеті сегіз жасар балаларыңыз болса с әкетайым бағдарламасына жіберсеңіздер болады олармен ересек адам сияқты сөйлесеміз олардың жауаптары дұрыс болсын дұрыс болмасын маңызды болсын маңызды болмасын бастысы баланы сөйлету неге қазір қоғамда мына бәле болды мына дүние ә, ә, бағана ғана мектепке барып жатырмыз ғой баламыз биыл бі бірінші классқа мектепке барады сонда мектеп арнайы логопед маман жалдаған екен бұрын енді келіп кетіп істейтін маман болғанмен қазір ата аналардың сұранысына байланысты азаннан кешке дейін логопед мұғалім сияқты мектепте жүретін болыпты неге дегенде балаларда тіл жоқ дейді мм hmm. бұрын енді ш деген әріпті айта алмайды шы мен сыны шатастырып алады мен ыны шатастырып алырдай амайтын иә иә қазір мүлдем сөз жоқ дейді балаларда үндемейді неге өйткені телефонға мүлдем балалар басымен кіріп кетті да жасы алты жетіге келсе де үндемейді сөйлеген жағдайдың өзінде сөзі анық емес ыыы ә, бүкіл эмоциясының барлығын смайликпен білдіреді бұрын қарқылдап күлетін еді қысылып жылайтын еді ұялатын еді деген нәрсенің барлығы мынаған кіріп кеткеннен кейін балалардың табиғи дамуынан да қалып қалдық сондықтан осы бағдарламаның бір де болсын үлесі болсын баламен бір жарым сағат отырып тілдесейік сөйлесейік ойын біл жалпы ана ялда ә, ә, тус деген американың ғалымы бар ол кісінің кітабы бар добавьте своих детей друзья деген дәл қазір осы әлеуметтік желі техника дамыған замағанда баланы қалай тәрбиелейміз деген мәселені көтереді ғой сонда сол кісі айтады екі үш жасқа дейін балағаына техникаға мүлдем жолатуғ болмайды дейді ал бізде қазір өкінішке орай дәл сол уақытта бала мазаламасын жыламасын мен мына жағта жұмысымды бітіріп алайын деп бере салады ғой yeah. иә дәл сол моментте дәл сол сәтте мына техника деген нәрсе бізге техника болып көрінгенмен бізге видео болып көрінгенмен негізі ол кішкентай балалар ол видеоны басаны түсінбейді екен әрине сөйтеді да оның миы кері кетеді екен да қазақстанда қазір өзіңіз дұрыс айтып отырсыз кең тараған ауру аутизм балалардың бес алты жасқа дейін тілі сол үшін шықпайды екен ал енді дәл осы сәтте негізі балалардың өзімен сол үшін бізде ана тілі дейді ғой анасы тікелей өзімен көп сөйлессе әкесі болсын анасы болсын әйтеуір тірі і диалог көп болса баланың тілі негізі уақытылы шығады және бүкіл сөздерді дұрыс уақытылы айтады екен да сол нәрсенің шықпай қалуы логопедтерге біздің мұқтаж болып қалуымыз деген нәрсе осы шынымен ұялы телефонның орасан зор қателігі ары қарай енді үштен төрт жастан бастап телефонды қолданса да ол техниканы қолдануды үйретіп бізде ең қызығы адамдар мысалы бізде тамақ жеудің резі бар ешкім бізге жаңадан туған балаға ешкім аузына қазық салып жібермейді мысалы иә yeah. бірден қолына пышақ сатып жібермейді деген сияқты бірінші ол емеді емгеннен кейін бір каша жеп үйренеді кашадан кейін барып ж тісі шығады одан кейін қолына қасық ұстап үйренеді деген сияқты реті бар ғой ал ақпарат қабылдаудың бізде сол тамақтың сияқты реттілігі жоқ та бізде бірден ол ұятсыз нәрсе көріп жатыр ма боқтық көріп жатыр ма әйтеуір қолына ютубты беріп жібереді бітті таң анау сөз шықты ғой осы асқазан миға қарағанда өте қабілетті өйткені ол өзіне келген нәрсені қорытады дейді да Ө, су жақты жақпаған саған әйтеуір белгі береді иә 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 ішіңді мазалауы мүмкін деген сияқты ал ми саған ешқандай белгі бермейді барлығын жұта береді бірақ ол үлкен есейген кезде сенің психологияңда өзгерістер болуы мүмкін сенің жалпы адами болмысыңда ауытқулар болуы мүмкін да немереміз yeah, нервный деген сияқты yeah. иә иә қазіргі балалардың көбісінің сол жүйкесінің тозып кетуі былай қарасаң сот тарты сотканы тартып алсаң соншалықты бір үлкен адамдар көрсетпейтін психологиялық ауруы бар ауытқуы бар адамдар көрсетпейтін бір ііі үлкен нені көрсетеді ғой қарсылықтарды ол осы эмоциялардың сезімдерін дұрыс талмағаннан болады сендер сутка ойнайсыңдар ма жоқ жоқ ойнамаймын бірдеңе айтайын дедің ғой не айтайын дедім телефонды көрсе қарны істемей қалады ғой не істемей қалады қаны істемей қалады қарны қаны қаны істемей қалады телефонды көрмесе ма иә ол шай ішіп жатқанда телефон көреді түнде телефон көрі көрсе ісқалады ол далаға шығып кішкене ойнсын қан жүрмей қалады деген ғой иә үйден естіген ақпарат қой иә далаға шығып ойнаса қан айналым жақсарады дейді иә е үйде отыра береді ғой телефон ойнап далаға шығады ғойбіз бір қызығы мынандай бір оқиғаны естідім да бізге бір жерге барғың келіп тұр ма иә қайда барғың келіп тұр меаханаға бын көрсет беріші де бағандан бері бетіне қашып сз әйт тқан соны е сй болды барып келсін оған дейін отыра берсін ен негіңді шеш та ақырын бағанадан мен нағып көңіл жоқ не айтып жатырыз деп мына шығып тілдесіңдер сөйлесіңдер туалет қайда десең туалет деген сөзді та қазақ та Балаға көп ақша емес көп уақыт бөл тоғырын тектіліктің орнатып бер егер де ата анамыз жақсы болса ертең ақ ата анамыз ең бақытты ел бала тәрбиесінде ата анаға көмекші құрал болатын әкетайм кітабы сатылымда тапсырыс беру үшін төмендегі нөмірге хабарласыңыз ауылда біздің ауылда, ә, бір ту, ә, бір алыс туысқанымыздың баласы қаша жемейді екен hmm. да жақсы көрмейді сонымен енді ата анасы енді таңертең каша жеп кетсе тоқ жүреді не мектепке барса да күндіз ойнаса да дегендей бізде енді әйтеуір не берсек те киім алсақ та екі жылға жететін киім алып тамақ берсек те кешке дейін мазаламайтын тамақ беруге тырысамыз ғой сол ана бала жемейді дейді сонымен көшеде бір чипсы жеп әрнәрсені жеп жүреді сонымен ата анасы бір қызық оқиғаны байқапты да баланың қолына телефон берген телефон беріп отырып шешесі кашаны берген кезде бала жей береді дейді да байқамайды байқамайды сонда не жеп отқанына дейін мән бермейді дейді да иә көзі телефонда анасы аузына қасық тоса деп отырып жей береді дейді, дейді. ойлашы сонда өзі жек көретін же десең жылайтын қарсы тұратын жоламайтын нәрсенің өзін телефон көріп отқан кезде қалай жұтып қойғанын білмейді дейді енді ол тамақ күйінде ал одан бөлек қаншама іштегі теріс ақпараттард жұтып қойып отырған ол бөлек әңгіме иә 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 сонда бұның зияны үлкен бір орасан зор нәрсе енді бізде қазір мынаның екінші жағы бар Ә, телефон зиян зиян деп айтамыз ғой ыыы ә, бірақ оны дұрыс меңгеруді ата аналар ә, көп жағдайда балаларға үйрете бермейді мысалы телефон арқылы да қазір баланы дамытатын қаншама тиімді отандық нелер де шығып жатыр ғой жобалар да шығып жатыр баланың біліміне байланысты баланың жаңағы моторикасын дамытуға байланысты зейінін дамытуға есте сақтау қабілетін дамытуға байланысты қызықты дүниелер бар сондықтан бұл жөнінде ата аналар өздері хабардар болмағаннан кейін телефондағы нәрсенің барлығы зиянды деп ойлайды да иә ішіндегі ақпаратқа сен белгілі бір деңгейде фильтр қойып тосқауыл болуың керек бірақ баланы мүлдем одан алыстатып тастауыңа да мен өз басым қарсымын неге uh -huh. өйткені заманауи технологияның тілін меңгеруде ертең информатика сабағына барған кезде аспаннан түскендей болып отырмай белгілі бір деңгейде қабілеті болу керек бізде о, а, әлгі золотая середина деп алтын ортасын ұстау жоқ қой телефон ұстама десе болды мүлдем оны алыстатып жібереді телефон ұста десе оған басы бүтін беріп қояды да ертең соңында өздері де иге бола алмай қалып жатады сондықтан әр нәрсенің бір алтын ортасын ұстаған адам адаспайды деп ойлаймын дәл солай ғой иә бізде енді ана ұм, алтын ортасын болғанда да ыыы ә, кез келген нәрсені пышақты сабынынан ұстасаң нан кесесің жүзінен ұстасаң қол кесесің деген сияқты кез келген затты пайдаланып үйрету керек қой yeah. яғни yani, оны қалай пайдалану керек оның зияны неде пайдасы неде оны адам бірте бірте қолдану арқылы сонымен жұмыс істеу арқылы үйренеді ғой ал мына қонақтарымыз келген екен үлкен жұмыстарын бітіріп естеріңді жинап келдіңдер ма иә yeah. бағдарлама қалай ұнап жатыр ма иә yeah. керемет па иә yeah. сендер бізге сұрақ қойғыларың келетін шығар сұрақ бар ма сенде қандай сұрақ қойғыларың келеді енді сендер бізге сұрақ қойғыларың келетін шығар туалетке yeah. барып yeah. келдіңдер ал қандай сұрақ бар ал сз астаннда жұмыс бітірдің ғой иә иә астанада жұмыс бітірдім астанада мен осындай телеарнада жұмыс істедім жетінші арна деген дәл осындай түсірілімдер болды сен оны телевизордан көрдің ғойх ұнады ма саған иә ұнады дәл осындай жұмыс қазір алматыда жұмыс бар иә менің жұмысым қазір осы болып отыр сенде қандай сұрақ бар сұрақ бар ма қ сұрақ екі ақ адамда болмайды дейді білмейсің ба ұйымдаст миым бар ғой сұйыққаытұр ғой ұйымдастырсай бір сұрақ ұйымдастырсай иә ал бір сұрақ қоялық қандай сұрақ қоясың не екеуің ақылдасып бір сұрақ қойыңдар онда мына үлкендерге қандай сұрақ қойсақ болады деп давай ақылдасыңдар ақылдасуға он секунд уақыт беремін давай ақылдасыңдар қандай сұрақ қоюға болады үлке адамға үйдегі үй туралы сұрақ әкетайым деген кітапты оқыдыңыз ба әкетайым деген кітапты ма иә әкетайым деген кітапты мен жаздым оқысын деп иә оны мен жаздым оны енді адамдар оқиды қалай сұрақ қойғың келеді а ол көп жаыңыз соның бәрі осындай ке деген көп кітаптар болды иә көп кітап болып шығады сомен халыққа тарайды ол мхма әлі ойланып тұрын мен болды айтыпадым ғой сұрағым бітті ма иә сенде қандай сұрақ бар секунд не істегің келіп жатыр сені атқа мінгім келіп жатыр атқа келіп енді біздің көрермендерге айтатын сөздерің бар ма мысалы бізді осы ютуб каналымыздан қаншама адамдар көріп отыр сендердің замандастарың балалар көріп отыр айта ал жандарбек бугаков дегенге каналдарын көріңіздер подписаться етіңіздер лайк қойыңыздар мхм мінекей көрдіңіздер ма бұл сөздер мен үйреткен жоқпын өйткені өздері азаннан кешке дейін ютуб көреді ғой подписывайтесь на канал бірдеңе бірдеңе дегендерн ал сіз не айтасың өзің сияқты балалар қарап отыр екен не айтасыз а палаларға ма айтамыз балаларға да айтыңдар ата аналарға да айтыңдар аналарға да балаларға да не айтасың абу ютубтан ең көп не көресіңдер сендер мен сен не көресің ютубты ашқан кезде футбол туралы көресің ба иә не көресің көресіңал мен ютубтан аттар туралы көремін аттар туралы борд а матч болғанда матч қандай матчтарды көресің реал мадрид барсымен шыққанда реал мадрид пмен шыққанда қайсы мықты реал мадрид пен барса ойнаған қызық па әлде псж мен реал мадрид ойнаған қызық па мен реал мадрид ойнаған күшті есіңде бар а ана білесің ба псш бесте екі қылдырсады ғой роналд псж реалды бесте екі қылды ма иә реалда бес болды да болды а реал бес гол салды иә иә кім ұнайды футболистерден Роналду Роналду? саған аттардан қандай аттар ұнайды таухи бар жұмыртұяқ бар таверхан тайверхан ұнай ма саған саған қандай аттар ұнайды маған жұмыртұяқ жұмыртияқ тағы не істейсіңдер өлең ба бір өлең білесіңдер ма менде өлең жоқ сен өлең білесің ба тақпақтаршы жоқ менде тақпақ бар қандай тақпақ бар айтшыобірақ менұп қалған сияпын ал баста мен Екінші, шумағың бар бұршы ұңқалмн ал алені сен айта А мен айтайын қа жол бар қашқанда қуғанға әділ жақат кімде бір, сол жарыса туғанға қайрат ақыл жол табар қашқанға да қуғанға сосын әділ жапқат кімде бар Соу жарасар туғанға сол жарасар туғанға сен айта маған расында ғылым бар деп ескермедім пайдасын көре тұра тексермедім ер жеткен соң түспеді уысыма қолымды мезгілінен кештермедім. бұл мақрым қалмағыма кім жазалы қолымды дөп сермесем адамның бір қызығы бала деген баланы оқытуды да жек көрмедім баламды медресеге біл деп бердім алсынқызметқылсын қызмет қылдын сен алсын деп бермедім өзім де басқа басқашап төске өрледім қазаққа қара сөзге деіс бермедім әй бәркелді еңбегіңді еңбегіңді білерлік еш адам жоқ түбінде тыныш жүргенді теріс көрмедім түбінде тыныш отқанды теріс көрмедім деп отырмын дейсің ғой міне абайдың өлеңдері негізінде мына балаларға кейде жаңа баламен балаыы үлкен адам сияқты сөйлеспейміз дегендей баланы бала деп қараймыз да оларға жаттататын оқытатын ақпаратты да біз барынша майдалап жібереміз неге mm. өйткені он үш он төрт жасар балалардан бірдеңе сұрасаң әлі күнге дейін айып отыр пағада екі қолы қалтыда дегенді айтады да иә yeah. ал бірақ мысалы қанша батыр болса да жауға салма жалғызды қанша шешен болса да осы? дауға салма малсызды деген сияқты тақпақтар құрылымы енді жыраулардың поэзиясы болғанна құрылымы оңай ғой иә yeah, yeah. балалардың памяти есте сақтау қабілеті деген қазір өте мықты кезінде осындай дүниелерді жаттатып қойса ертең мағынасын қазір түсінбеуі мүмкін біріншіден есте сақтау қабілеті жақсарады ал оның мағынасын түсінген кезде оның өміріне үлкен рухани азық болады неге дегенде біз осыған дейін жаңағы сөз межбендеген кітап бар сөз қадірі ғадыры, өз қадірің деген курсты ұйымдастырған кезде де ата аналардың негізгі мәселесі балам сөйлемейді сөйлеген жағдайда да сөздік қоры өте кедей дейді да енді ай отыр партада деп жаттап жүрген бала оның сөздік қорын қайдан тауып бересің сен оған осындай бір ыыы құнды құнарлы дүниелерді жаттатып қойса ешқандай ешкім мәжбүрлемесе де оның автоматты түрде сөз қол бізде енді ана ата аналар ренжіп жатады ғой балалардың жаңағы сөздік қоры жұтаң немесе нашар деген сияқты оның себебі менің ойымша өзі баланың іші бір ііі ыдыс сияқты ғой ол бос кеңістікті бір нәрсемен жақсылықпен толтырмасаң әрине ол жамандықпен өзімен өзі солып қалады жаңағ ютубы бар басқасы бар деген сияқты ал енді оған балаңа көп ақша емес көп уақыт бөл деген сияқты ата ана бір белгілі бір уақытын бөліп бір нәрсені жаттатқызып қасында отырмаса ол нәрсе бос күй жүре береді сөйтіп басқа нәрсеге тола береді да а бізде ата аналар онымен айналыспайды баланың не жаттап жатқанына не оқып жатқанына мән бермейді бірақ одан кейін ол басқа бір нәрсе жаттап алса аузы тек қана боқтыққа басқа басқаға толы болса кейін ренжіп жатады да жұрттың баласы осындай біздің бала осындай деген сияқты ол ештеңе аспаннан түсіп ешкім туасыз бітті бүкіл дүниені бір меңгеріп кетпейді ғой ол жерде бір еңбек керек сияқты кішкене әдемі бүгін ә, балалардың да біраз уақытын алған сияқтымыз енді біз алмасақ олардың уақытын басқа дүние алып қоятыны анық қой сондықтан студияға арнайы алып келдік құрметті достар әрмен қарай әкетайым бағдарламасы алла қаласа жалғасады да. өздеріңіздің де ә, сұхбаттасамын десеңіздер де бұл жерде ресми еш нәрсе жоқ бүгінгі бағдарламада бір арнайы сценарий құрған жоқпыз балалар қалай бар солай келді өздерінің ойларын айтты алла қаласа біз сіздердің де балаларыңызбен пікір бөлісіп дидарласып сұхбаттасуға дайынбыз ойларыңыз болса комментарийға жаза кетіңіздер енді бала тәрбиесі деген ол үлкен ғылым ауқымды тақырып ол бір бағдарламаның аясында барлығын қамтып тастау мүмкін емес және біз өзіміз де ә, баланы тәрбиелеп жүргендіктен қатардағы ата ана ретінде ғана пікірімізді айтып жатырмыз біз бұл тақырыпта бір эксперт бір маман емеспіз бірақ осы уақытқа дейін енді өнер жолында біраз шаңырақтарда болдық біраз әулетпен таныстық ұлын ұяға қызын қияға қондырған үлгі алуға тұрарлық отбасылардың балаларын да көрдік сол әулеттен көрген жақсы қасиеттерді өзіміз өмірде бір тәжірибеге асырсақ деген ниеттегі ата аналармыз сондықтан көрген білгенімізді өзіміз ғана қолдана бермей оны сіздерге де осы әлеуметтік желі арқылы әлеуметтік желі арқылы айтып және осы әкетайым кітабында да бар ақпаратымызбен бөліскен болатынбыз уақыт бөлгендеріңізге рахмет балалар қоштасатын сәт келген сияқты не айтасыздар сау болыңыздар балалар десеңи тағы не айтасыздар Ә... балаларға не айтасыңдар балалар балалар қандай болу керек күшті болу керек күшті әдемі ссыныты ұқыпты сосын әдепті не керек бағана балалар сендер сияқты балалар көріп жатыр не айтасыңдар не істесін осы бағдарламаға шақырыңдар балаларды сабақтары жақсы оқысын ба не істейсін айтсашы жақсы оқысын сосын жазу әдемі жазсын сосын ата аларыңы тыңдайсың ба тыңдап ақтайсың ба жалпы бағдарлама жүргізген ұнайы ма сендерге ұнады ма иә yeah. алдағы уақытта yeah. жүргізесіңдер ма бізбен бірге иә yeah. біз өйткені тұрақты жүргізушілердің қатарында барсыңдар ма жоқсыңдар ма оны ақылдасамыз әлі бірақ сендерге осы процесс ұнады ма иә yeah. яғни дайынсыңдар бағдарлама жүргізуге иә біз айлық төлемейміз бірақ ешқандай ақша бермейміз бұл жүргізуге. айлық төлеуіміз керек пе, төлемеу керек пе? сендер жүргізсеңдер қалай келісеміз айлық төлеу керек пе, негізі не беру керек сендерге жүргізу үшін і иә yeah, енді әркім жұмысының ақшасын алады ғой мына жігіттер түсіріп жатыр олар өздерінің ақшасын алады түсірген үшін сендер жүргізген үшін сендер не аласыңдар зба ақша бергенде ма жоқ сендер мына жүргізгендері үшін <ула> <ула> бізден бір нәрсе сұрайсыңдар ма иә зарплата айлық деген нәрсе бар ма сұрайсыңма иә не сұрайсыңдар сендер сонда ақша қанша сұрайсыңдар сен сұрайсың ба сұрайсың ба а неші ақша тегін бесплатно жүргізуге болмайды ма <ула> yeah. nee, <сүрі> а желание жоқ па кейде кеде бесплатно кейде не бесплатно кейде бесплатно кейде не бесплатно жүрізен қанша сұрайсың ал ақшаны неүшін сұрайсың жүргізгенге сұрайсың баи күшті ба сонда соған қанша екі жүз елу екі бір сөзіңе ма бір бағдарламаға ма екі жүз теңге ма иә екі теңге бір бағдарламаға ма жүз бағдарлаа жүз бағдарлама а екі жүз ой рахат екен а бұндай жүргізушілер бізге керек десең иә бұндай жүргіушілерді бағалау керек деп қойсаң рахмет аман сау болыңыздар келесі кездескенше рахмет жігіттер өте жақсы болды күшті болды